Muhammed ümmetine jarapazan, orazan kabıl bolsun ustağandan. Jarapazanın tarihi men mağınası tereңде jatır. Ол оразада бір ай бойы кешкі тамақтан кейін таң атқанша айтылатын тұрмыс салшыры. Ораза ұстаған адамдар сауап болады деп жарапазан айтқандарға қорт, шүберек, тәттілер тіпті ақшалай сый беріп жатады. Асылау маған егін мақтан келдім, айы туып күні шыққан жақтан келдім. Жарапазан өлеңдері адамгершілікті, имандылықты, әділет пен адалдықты, оразаны дәріптейді. Өзіндік сарыны бар. Ал қазір бұны әркім қалаған үш айтып жүр. Кейбірі қала тіршілігіне бейімдеп алған. Осы ауыз ашар сәтінде, ымырт түскенде, жаңағы балалар сол ауылдағы үйлерді аралап, өздерінің білетін мәтіндегі жарапазанын айтып аралап жүреді. Енді қала халқы жалпы өзі кейбір қаланың тіршілігі кейбір жағдайларға бағана бермейді ғой енді. Сондықтан кешке балалардың қалада жүруі қауіпті болғандықтан мүмкін жаңағы ата-аналар жібермегендіктен балалар бәлкім оны күндіз айтатын шығар. Көршілер, жарапазан айтып жүрген балаларыңызға айтасыз ба? Есіктің тұтқасын жұлқылап қатты тарсылдатпасын. Біздің үйлерді құттай түртсе де бәрі естіледі. Жарапазан ораза басталғанда 3 күн соңында, 3 күн басында айтылу керек. Біздің көшедегі балалар күнде айтады. Жылда айтады, саялы, жас қанатта, ақша сұрайды. Күнде вызов түсіп жатыр. Балалар жарапазан айтып мазан алады, звонок басады. Подъезд мусор қылды деген. Класс жетекшілер ата-аналар чатына жазса, алдын алыңыздар. Ал бұл Алматы тұрғындарының көршілер чатындағы жазбалары. Мектеп оқушылары бір барған үйлеріне қайтара келіп, есіктерін жұлқылап, өздерін дөрек ұстайды деп жазылған. Берген тәтті дәмдіні місе тұтпай, ақша дәметкендері көп екен. Мұнда ерсі қылық танытқан балалардың тәрбиесіне ұстаздар да алаңдап, жарапазан айтуға тыйым салып жатыр. Десе де ескертулер әлі де азаяр емес. Дегенмен үйден шықпай оразаны сүйіншілеген видеоларын желіге жүктеп, онлайн ақша тауып жүргендер де бар. Балалар осы Рамазан айында әйтеуір елдерден осы мақсатта ақша жинаймын, ақша табамын деген мақсаттан гөрі бірінші кезекте осы айды сүйіншілеймін, Рамазан айының келгенін сүйіншілеймін, адамдардың жаңағы алғысын аламын, елге бір жаңа жарапазан айтуы арқылы қуаныш сыйлаймын. Осы жағын ата-ана меніңше ескеруі керек. Алматы қаласының бас имамы Төле би Оспан ата-бабадан қалған дәстүр мәнін жоғалтпай, табыс көзіне айналмаса екен дейді. Десе де кейбір мамандар фольклордың заман талабына сай түрленіп, өңделіп жөнделуі табиғи құбылыс, оның еш ерсілігі жоқ деген алға тартады.